Ал Алматы облысында балық аулау маусым ашылды. Балықтың уылдырық шашатын мезгіліне орай 15 сәуірде жабылған еді. Бір жарым айға созылған шектеу үлкенді кішілі өзен көлдердегі балық қорын сақтау үшін қажет. Жазғы маусым ашылысымен тұрғындар суға қармақ сала бастады. Талдықорған өңіріндегі әуесқой балықшылармен жүздесіп қайтқан тілшіміз Ардақ Айбарұлының бейнематериалында. Көптеген әуесқой балықшылар өзен жағасына әсем табиғат аясында демалып, ми сергіту үшін келеді. Бірақ оның да өз заңдылықтары мен ережелері бар. Уылдырық шашатын кезде балық аулауға болмайды. Бірінші маусымнан бастап, Алматы облысындағы барлық өзен көлдерде балық аулауға рұқсат берілді. Балық аулау біреу үшін күнкөріс қамы болса, адамдардың енді бір тобы оған жайғана ермек деп қарайды. Жұмыстан қолы қалт еткенде өзен жағалайтындардың дені әуесқой балықшылар. Бұл ермек түрінің де адамды еліктіріп, маусым ашылған бетте өзен көлдердің жағасына дедектетіп ала жөнелетін өзіндік бір сиқыры бар. Талдықорған қаласының іргесіндегі Үйтас саяжай аумағының тұрғыны Алексей Попов жұмыстан шыққан бойда інісін ертіп, Қаратал жағалауын бетке алыпты. Дня этого открытия сезона. Жазғы маусымның ашылуын біз көптен күттік. Тұрғындарға айтарым, балық аулап болған соң жағалауда қоқыс қалдырмау керек. Табиғатты ластау әуесқой балықшылар мәдениетіне мүлдем жат құбылыс. Қараталдың жоғарғы сағасында негізінен аған балығы мен ит балықтарды аулауға болады. Хан балық, яғни форель түссе, оны суға жіберуге тура келеді. Өйткені ол қызыл кітапта. Талдықорғандық Санат Бекмұхамбетов балық аулауға арналған құрал саймандарды сатумен айналысады. Кәсіпкер әрі әуесқой балықшы ретінде ол өз дүкенінде браконьерлік жабдықтарды сауда саттыққа шығармайтынын айтты. Мен мысалы қарсымын оны. Сеткімен ұстағанға да тоқпан соққан деген ол бәрін ана суда не бар, оның бәрін құртады деген сөз ғой. Мен түсінетін адам, миында түсінігі бар адам ондай жасауға болмайды, жасамайды. Мысалы өзіміз только қармақпен ғана ұстаймыз. Балықты қармақпен ұстаудың да өз тәртібі мен ережесі бар. Тәжірибелі балықшы оған міндетті түрде бағынады. Өйткені заңды бұзудың соңы жақсылыққа апармайды. Әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұл төлейсіз. Ал өрескел заң бұзушылыққа жол берсеңіз, үстіңізден қылмыстық іс қозғалып, темір тордың ар жағынан бірақ шығуыңыз да мүмкін. Әуесқойларға мысалы қармақпен ғана аулауға болады. Адамның басына мысалы бір адамға 5 қармақ, 5 күршек қана болу керек. Уылдырық шашатын уақыты бітті. Қазір мысалы адамның басына әуесқойларға 5 килограмнан артық ұстауға болмайды. Балқаш Алакөл бассейнінде жазғы маусым ашылғанымен елімізде жыл 12 ай бойы балық аулауға тыйым салынған Арыс, Келес сияқты өзендер бар екенін естеріңізге сала кетейік. Сырдария мен Кішарал және Шардара су қоймасында жазғы балық аулау маусымы сәл кейінірек ашылады. Ардақ Айбарұлы, Жеңіс Әбдірешев, хабар 24, Алматы облысынан.